Елімізде такси бағасы күрт қымбаттады. ТМД елдеріндегі қалалар арасында ең қымбат тариф қазір Алматыда. Мұнда такси құны бір жылда 37%-ға дейін өскен. Қала тұрғындары қазір әр шақырым үшін 328 теңге төлейді. Бұл Energy Prom зерттеу орталығы келтірген дерек. Сонымен бірге баға Шымкент қаласы, Ақтөбе, Батыс Қазақстан және Ақмола облысында да айтарлықтай көтерілді. Жалпы еліміз бойынша такси құны бір жылда 13,2%-ға қымбаттаған.